Хабарымыз жалғастырамыз. Балаға 3 жасқа дейін теледидар көруге болмайды. Ол көзіне ғана кері әсер қоймай, психикалық ауытқуларға келуі мүмкін. Бұл туралы қазақ тілді контент жасаушылардың 3-ші форумында айтылды. Бұдан бөлек форум қатысушылары қазақ тілді ақпарат құралдарының контент қалыптастырудағы кемшін тұстарына тоқталды. Өткір дегендерін Тосымжан Ермурат жолып шықсын. Қазақ форум ашық пікірлер алаңы. Басты міндет қазақ тілді сапалы контентті көбейту. Ол үшін еліміздегі ақпарат құралдары ең алдымен мемлекеттік тапсырыспен күн көрем деген түсініктен түбегейлі арылу керек. Сондай-ақ науқандық үгіт насихатты берудің формасын өзгерту қажет. Осыны ескермесек, бар аудиториядан айырылып қалуымыз мүмкін дейді сарапшылары. Мінекей орысша жасадық, оны өздерің оқып алыңдар. Немесе пресейліз таратып жердік, қазақшасын өзіңіз аударып алыңдар деген психологиядан арылу керек. Біздер жасадық, түсінбесеңдер, орысшасынан қарап алыңдар дейтін болсақ, онда сөзсіз бұл ертеме кешпе түсініспеушілікке, коммуникациялық проблемаларға және артынан шынымен саяси әлеуметтік мәселеге айналып кетуі мүмкін. Мән беретін тағы бір мәселе, біздегі сайттардың көпшілігі оқырманмен жұмыс істемейді. Әр тұтынушыға жеке зерттеу жүргізу жоқтың қасы. Осылайша сапалы контент қалыптастырудың алғашқы қадамдары орындалмай отыр. Инструмент бар, Google Analytics деген. Ол тегін сайтқа қойылатын нәрсе, ол жаңағы сайтқа кірген бүткіл Адам Траулс деген Толлхмал Матвери тегін түрде. Ең бірінші содан бастау керек. Одан кейін екінші қоятын инструмент Google Tag Manager деген нәрсе бар. Бұл жаңағы сайтқа датчиктер сияқты қою. Мысалы, сайттар бір адам бір беттен бір бетке өте ма, өтпей ма, жоқ адам мысалы кіріп сіздің сайтыңызды адасып кете ма деген сияқты. Жалпы осы екі нәрсені жасаңыз да бұның өз керемет нәрсе болушы еді. Мәселе көп. Форумның қорытындысы бойынша ең негізгілері хатталып жауапты органға ұсынылады. Өзекті дегендері шешім қабылдау барысында ескерілетін болады. Тосымжан Ермурат, Сапарахын Қалжан, ұлттық арна.